Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге болған Кайос KZ. Мына жерде көрейік, уже білмеймін қай бөлім, уже бәрін неше рет түсіріп тастадым ше. Сіздерге ұнаған қазір түсіре беріп, түсіріп жатырмын. Бірақ сіздер басқа рубрикалар ойнағанымызды қаласаңыздар, мысалы, Бедварс, тағы сыщик болып ойнап ше, Шерлок Холмс сияқты ше, яқты сондай тағы басқа рубрикалар бар, убийцаны іздеу деген сияқты, сол сондай рубрикада ойнағанымызды қаласаңыздар, каналға тіркеліп, жазылып кетіңіздер, подписаться етіп. Мен сол кезде ондай рубрикаларды да бірнешеуін түсіріп тастаймын, әсіресе тек қана әшейін бір видеолар емес, қызық моменттерді. Ал қазірше 3, 2, 1, 0, болды, басталды ше. Подначка бірінен берейік, уже не біздің әдетіміз болып кетті ғой, бұлсыз болмайды ғой бұл рубрика ше. А біреуін уже тауып алды. Пока что охотник алыста ой екен. А, жоқ, а немене, қайта көрсе болады или басқа біреу ма? Әйтеуір біреу өлтіріпті, біреуін тапты. И в общем, екеуі іздеп жатыр. Мен мына жерде тығылып отырмын, подначка қазір беремін. Мынауын қатырады. Біреу АФК да тұр ма? Ана жерде біреу тұр. А, сол АФКшник ұсталған сияқты ғой. Мынау қазір осыдан кейін басқа ешкім таппаса, ол точно победа береді. Неге десеңіздер, ол АФК да тұр да, мынау бір игрок тапқан, в общем, табылған игрок ешкім таппай, анау есе біреуін тапты. Сол үшін оған по победаны бере салады вообще, ана изи ғой. Бірақ ол басқаларын таппайды ау деп отырмын, тек АФКшник тапқаннан қарағанда. Себебі уже 1 минут өтті, 1 минутта уже мейлі біреуін тапты, ол еще везениемен ғой, басқасын қашан табады екен? Так, подначкаға әлі, о, 3 секунд қалыпты ғой. 3 секундтан кейін подначка берейік. Подначка перезарядилась, болды, бердік, подначка бердік. Отырамыз енді, білмеймін қанша отырдық, 3,5 минут отырамыз, кейін шығамыз. Ал қазірше ана кісі әлі отыр ғой, е. Иә, сол АФКшник шыны керек, анау екіншісі іздеп жатыр біріншісі деген. Мә, мына жерде қанша уақыт отырады екен? Бірақ отыру керек. Мә, айтпақшы, Бедварс ойыны қызық ше менің ойымша ше. Бірақ ода қызығы да бар, қызық емесі де бар ше. Бес Бедварста бес түрлі рубрика бар: соло бар, дуо бар. Соло деген каждый сам за себя, яқты ойнағым келмейді, бәрі профессионалдар жиналып алған, бірін бірін құртып жатыр, нубтарды вообще шайып тастап жатыр. Мен жақта түк істей алмай қалатын. Дуода енді сәл продержаться етуге болады, бірақ ода да жойып жібереді, ешқандай орын алмайсың. Ана екеуіне вообще кіргім келген жоқ, түк отличиясы жоқ. Тағы соңғысы бар, ода үлкен екі команда соғысады, көк пен қызылдар. Мә, сол енді қызық болды ғой, ода ұту шансы бар, себебі жақта на равном ойнайды, профессионалдар да бар, нубтар да бар, араласып ойнайды. Ана не еді, үлкен мықтылар кішілерді құртқан кез болды, бірақ ондай өте сирек кездеседі. Егер сондай Бедварс ойнағанымызды қаласаңыздар, не еді, командная работа, паркур ойнағанымызды қаласаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, ол туралы міндетті түрде түсіремін. Ал қазірше мына ойыншы әне, а, біреуін тапты, мен таппаймын десем, бірақ уже ой, уақыттың жартысынан көп өтіп кетті ғой уже. 9 секунд қалды, тағы маған опыт береді, болды. Кейін подначка аламын. Уже 18-ші уровеньға сәл ақ қалды ғой, жетіп алған соң болды уже, скажем так, статусымды көбейтемін. Подначка дейді. О, тағы біреуін құртты, төртеу. Мә, мынау енді болады енді, бір өзі істеп жатқан сияқты олар или бір өзі емес па? Мә, мынау чатты оқыса болады енді, бірақ қызық емес маған кім кімді іздеп жатыр. Главное, мен ешкім ұстамаса болды. Так, мына жерге келе берші. Бірақ е, мен подначка беріп қойдым ғой. Мә, мынау қарамапты ма сонда? Гений ғой вообще, гений ғой, миы қатты істейді ғой. Так, мына жерде мына біреу отыр екен деп кетіп қалдым или вообще көрмедім ма, білмеймін әйтеуір. Жақта көбінесе кейде нубтар ойнайды, әсіресе не еді, таңғы уақыттарда. Майлз сөйтіп біреу тауыпты әйтеуір, бес охотник іздеп жатыр. Бірақ ой, қанша? О, алты. Ну, енді соны қарап уже көбін тауып жатқан сияқты, себебі оларға уже көрсетілген қандай блоктар тығылған. Мына ішінде біреуінде мен отырып жатырмын, мынандай блок болып, бірақ олар мені таппайды деп отырмын. 9 секунд қалды, сегіз, жеті. Кейін маған опыт береді, одан кейін 1 минут, болды. Мынау, мынау келе берші, мынау немене, мынау келе берді, мынау өңкей осы жерге келе береді, кейін қайта шығады. Так, мен қазір подначка беруім керек еще. 3, 2 секунд, 1 секунд, давай, бол, подначка беруім керек, фора беруім керек. Ламан бердік, опыт жиналды, 150 опыт болды ғой. Анау, е, мынау да сондай екен ше, өңкей подначка жарылғанда шығып қояды. Тағы біреу келіп ма? Так, мешпен ұруға дайындалайын. А, мынау вообще кетіп қалды ғой, мынау көрген де жоқ па? Екіншісі, о, екіншісі келді, бірақ ол көрген де жоқ мен. Мә, уақыт бойы маған ешкім келмейтін сияқты, вообще идеально ғой. Болды, уже 26 секунд қалды. 20 секундта спокойно өтіп кететін сияқты ғой. Бұл жақта әрине отырған қызықсыз, бірақ Жертвовать ету керек уақытпен. Қызықсыз, ішім пысады, бәрі отыра беруім керек. Бүйтіп қарап қоямыз. Негізі мен әшейін игрокпын, просто не, мына блокты өзіме таскать етіп жүремін да. Блок тұрса, мен ұрғандай болады ғой. В общем, сондай қылып изменить еткен. Мен екі, не, бір блок тұрған жерге кіре алмаймын да, екі блок тұрған жерге кіре аламын, өзім бір блок қосамын. Сондай ошибкасы бар. О, болды, прячься, победили. Болды, шықтық інімізді. Менің ойымша, мен точно подначкадан ұттым. И о, мен екеуінен де ұтып алдым, әне. Да, ну екеуін, екі победа сразу, әне. Мен бірінші болыппын ғой. Болды, шифтқа отырамыз, қуанамыз, болды, секіреміз. Енді не істейміз басқа? Конкретно ұттық қой. Идеально ғой вообще, ну. Мә, болды, келесі раундқа кеттік. Келесі раундта аспай жүреміз, болды, уже победа дегенді қырып жатырмын. 17-уровеньді тастап, уже 18-іне өтейін деп қалған, сәл ақ мына шкаланы көрсетіп тұр. Так, мына жерден секіре аламын ба екен? Секіре аламын ғой. Бір, екі, забор. Ой, ё, түсіп қалдым, енді ешкім кетпейді. Так, картаға голосовать етейік та, картаға. Так, офис таңдашы. Себебі офис, ай, офис таңдай деген, көбісі мына Чайнатаун таңдапты. Мен мынандай темный блок таңдадым. Андай. Қалай айтсам болады? В общем, planks деген доска ғой, черный дуб па, черный дубтікі, либо сол шыршанікі сондай. Үш, екі, бір, ноль, болды, біздің ойын басталды. Ал шықтық, бір идеальный место білемін ше осы жерде. Так, соны іздеу керек, іздеу керек. Идеальный место. Ай, жоқ, мен басқа жерге кіріп кеттім бе? Жоқ, мына жерге ұқсайды, иә? Жоқ, бұл емес. Мә, мен қай жерде тұрамын? Мына уақыт бітіп жатыр уже. Так, осы жерге тұра салайыншы. Бұл емес, әрине, бірақ так, мына жерге тұрса болатын еді. Айтқанымда, мен екі блок размерім, бірақ бір блок болсам да, бұл жерге кіре алмаймын. Мен рисковать етемін, себебі уақыт бітті. И охотник шықты, мына жақын жерде шықты. Мен, так, мен подначка беріп үлгеріппін. Так, оны уже ұрып жатыр аналар, бірақ менің ойымша, ол біреуін ұрып қояды да, кейін сөйтіп охотниктар саны көбейеді, сондай мүмкін болады да. Міне, ұрып қойды біреуін. Екеуін ұрды, болды, айттым ғой. Сондай деген уже классика болып кетті, бәрі соны транс етемін деп. Или кейбіреулер әдейі істейді ше, охотник болғысы келгендер прячься болып қалса, охотник болады да, сөйтіп алып кейін басқаларын қырып іздейді. Міне, іздеп жатыр, шетінен жойып жатыр. Уже бес охотник шықты, бес охотник іздеп жатыр, сегізі тығылып жатыр да. Бұлар қатырады ше, не істейді өйтіп тығылып отырып, победа ала бермей ме, білемін, әрине, қызық, бірақ мен охотниктан онша емеспін, сол үшін мен охотник болмаймын да. Ой, е, тоғыз іздеп кетті, е, бұл тоқтатыңдар, төрт ақ іздейтін қалды, е, төрт ақ блок қалды ғой тығылып жатқан, үшеу ақ қалды дейді, уже біреу тауып алған, е. Так, подначка, екеу ақ қалды, біреу ақ қалды. Мен вообще не сөз таба алмай отырмын ше. Ой, еще мен гений, подначка беріп қойдым. 12 охотник бүткіл жерді іздеп жатыр, а мен жеті подначка беріп отырмын. Мен вообще гениймін ғой, гениймін ғой мен, миым қатты істейді ғой. Басқалар мені іздеп жатыр, қырып іздеп жатыр, ішінде профессиональный охотниктер бар, а мен мына жақта чилить етіп отырмын, еще подначка беруге батылым жетіп жатыр. Гений екенмін ғой, конкретно ученый мен, әлі Эйнштейн болып кеткенмін. Жаңа алғашым десең де, ойнап айтамын. Просто мына жақта қызық екен ше, бүткіл сервер сені іздеп жатыр, мына жақта мен отырмын, бір блок тығылып отырмын, еще подначка беруге батылым жетіп жатыр. Так, 8 секундтан кейін маған меч беріледі, бірақ мен меч точно керек емес жақта, о, железный мечтар бар. 11 охотник іздеп жатыр алмазный бронямен. Әрине, мен олармен точно стычкаға барғым келіп тұрған жоқ, отыра беремін осы жерде. Так, 3 минутта қалды. Мен қанша уақыт отырады екенмін, білмеймін негізі. Мен еще 18-орынға жетуге сәл қалды. Мә, мені таппаса екен, мені таппаса екен. Мә, еще болды, олар, айтпақшы, олар уже көрсетілді, қандай блоктар іздеп жатқан. О, я, ана ұстап тұр, тұрасы, тоқта, мен қашып кетейін ба? Мен қашып, ей, ё, мә, ана мені тауып алды, қарап қояды еще. Мә, қарамаған да, бірақ бәрі ұттым ғой, какая разница. Екі орын сразу ма? Да, ну екі рет подряд екі орын, вообще төрт орын жинап алдым ғой бүгін, төрт рет победа, ё мое, подначкадан да, мынадан да. Болды, мен скин ғой анау, идеально болып кетті ғой вообще. Ал келесі ойынға кеттік. Келесі, давайте плазма деген таңдайықшы, маған плазма деген карта ұнайды. Так, басқалары ұнамайды маған, плазма таңдайық. Так, 18 секунд қалыпты, мен жүрмесем болады. Бұл уже қырғын победа жинап алдым ғой, 18-уровеньға сәл ақ қалды, жетуім керек мен бүгін 18-уровеньға, 17-уровеньді тастап, әрине. Так, мына жақта кровать бар, нәрсе ойнаймын. Так, секіреміз. Ой, ё, секіре алмай қалдым. А, бәрібір қазір блок таңдау керек қой. Қандай блок таңдаймыз? Уже хоспитал ма? Ё, көбісі соны таңдай береді ше. Давайте мына бір неприметный блок таңдау керек, точно гранит емес, мына андезит таңдадым. Мен ойымша, андезит ұтады. Так, мына жерге секіріп көрейікші. Бұл жаққа секіруге болады, бірақ қызық емес. Ой, секіріп алдым, нормально. Болды, бір кеттік, болды, телепортация. Так, сразу сыртқа шығайық, себебі көбісі іште іздейді. Сыртқа редко шығады, шыққанмен де түк таба алмай қалады. Скажем так, шанс көп қой бұл жақта, мүмкін, мүмкіндік бар. Так, ана жаққа барса болады, әрине, бірақ ол жақта блоктар көп іздейді. О, мына жерге отырып алайын да, как раз мен вообще таппайды. Бірақ мына жаққа тек қана не енді, опытный бір профессионал келмесе, қалғандары таппайды. Использовать лама дедік. Уже біреу, ана біреу шықты да, сразу өлтіріп жіберген несі, шыққаны қашан, екеуін өлтіріп жіберді. Вообще гений, профессионал, нағыз мастер ма, білмеймін кім екенін. Так, мына жақта обзор бар менде, еще екі жақ обзор бар. Ну, болады. Так, тағы біреуін құртты. Төртеу, төртеу іздеп жатыр уже. Мә, бесеу, е, мә, мыналардан уже қатты қорқа бастадым ше. Уақыт өтті, қырған тауып алды. Уақыт өтті, қырған тауып алды. Адам шошытып сөйтіп, е, мынау кім? А, е, мынау не қылып отыр ма? Вот, жаттап алу керек. Егер ұсталып қалсам, ұсталып қалған жағдайда соны құрта саламын, болды. Скажем, оған да опыт береді, қателеспесем. О, тағы опыт берді, нормально. О, е, уже жеті охотник, алты тығылатын, 6-7 болды ғой. Ой, өзгеріп кетті. Тағы біреуін тауып алды. Мейлі, ештеңе етпейді, маған бәрібір. Главное, мені таппаса болды ғой. Бес тығылатын қалды. О, подначка перезаряжается дейді. А, уже дайын подначка болды, берейік. Так, подначка, так, мен спалить етпесе болды да, мына жаққа шықса болады. Так, подначка лама бердік. Мен уже беріп қойдым ғой, мен қайта қайта бере алмаймын, болды. Е, тағы біреу қалыпты, төрт охотник. Е, мынау іздеп жүр мынау. Так, мен қарама. А, болды, кетіп қалды. Сен де кетіп қалдың, сен де кетіп қалдың. Так, қайтып келме, қайтып келу шансы бар ше негізі. Так, осы жерден отыра берейік. Мынау не істейді? Е, құры, жоғал! Мә, мынау қайтып келіпті. Мә, мен құртып жіберді. Мә, сәл ақ қалған еді ше. Тағы үш блок қалды, солар құрса, мен бірінші орын алатын едім. Мейлі, іздейік, қандай блоктар. А, айтпақшы, тоқта, тоқта. А, ана жерді ғой, иә, иә, мен ол жерде бір блок тығыламын. Болды, есімде, есімде. Болды, мен сені құртамын, бергендер. Так, бүйтіп осы ғой, иә, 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 давай, давай. Ой, анау құртып жіберді. Мейлі, маған бәрібір, главное, ұстап бердік қой. Так, тағы бір блок қалды. Так, а не істейді екен ол? Мен вообще сыртқа сияқты, иә, ол. Так, оны іздеп көру керек, қай жерде или ол, или мына жерде ма? Так, оны, а, уже тауып алды. Мына еще уровень да көтерілді, 18-ші уровень, 18-ші левелға жеттім. И әрине, бірақ победа, бірақ ештеңе етпейді. Общее количество бес жеңіске жеттім ғой, иә, бес рет. Құрметті көрермендер, мен қолдап, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Шынымен күшті рубрика болып жатыр ше. Иә, осындайларды көбірек түсіру керек. Бірақ басқа да рубрикалар түсіргенімді қаласаңыздар, каналға тіркеліп, колокольчик басып, подписаться етіп, комментарий жазып, в общем, зритель не істеу керек, соны жасап кетсеңіздер болды. Сіздермен болған KSKZ, бәріңізге.